The theme of the lesson, Comparative and Superlative adjectives. Оқушылар, бүгінгі тақырыбымыз сын есімнің салыстырмалы және күшейтпелі шырайлары. Learning adjectives. Organize and present information clearly to others. Use common participles as adjectives and other adjectives correctly in front of nouns on a growing range of familiar and general curricular topics. Understand more specific information and detail of supported extended talk on a range general and curricular topics. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты сын есім және оның шырайлары туралы түсіндіру. Сөйлемдерде сын есімнің шырайларын дұрыс қолдану. Assessment criteria. Apply the rule for adjective and the degrees of adjective as participles in practice. Identify the degrees of adjective in a sentence. Бағалау критерийлары. Сын есім және оның шырайларын біледі. Оқушылар оларға мысалдар келтіреді. Adjectives are used to describe, identify, modify, or quantify nouns or pronouns. Adjectives have 3 degrees that compare one thing to another. The 3 degrees of adjectives are positive, comparative, and superlative. Сын есім заттың түрін, түсін, дәмін, сапасын білдіреді және қай сұрақтарына жауап береді. Сын есімнің 3 шырайы бар. Positive – жай шырай, comparative – салыстырмалы шырай, superlative – күшейтпелі шырай. Comparative adjective. Comparison between two nouns. Second apple is bigger than first apple. Салыстырмалы шырай бір заттың сыны екінші бір заттың сынымен салыстырылып, бір-бірінен не артық, не кем екенін білдіреді. Мысалы, бірінші алма екінші алмаға қарағанда үлкенірек. Superlative adjective. Comparison of a noun with other nouns in a group. For example, this apple is the biggest. Күшейтпелі шырай белгілі бір сандық белгінің бір нәрседен өте артық не өте кем екенін білдіретін шырайдың түрі. Мысалы, бұл алма басқа алмалардың ішінде ең үлкені. Look, students, what do you think about this diagram? Оқушылар, бұл кестеде салыстырмалы және күшейтпелі шырайларға қандай жалғаулар жалғанады деп ойлайсыздар? Of one syllable. Big, bigger, biggest. Large, larger, largest. Оқушылар, бір буынды сын есімдерге салыстырмалы шырайда R, күшейтпелі шырайда EST жалғаулары жалғанады. Of 2 syllables ending in Y. Heavy, heavier, heaviest. Егер сын есімдер екі буынды болып, соңғы әрпі Y әрпіне аяқталса, жалғау жалғанған кезде I әрпіне өзгереді. Heavier, heaviest. Ауыр, ауыррақ, ең ауыр. Of 2 or more syllables. Attractive, more attractive, most attractive. Егер сын есімдер екі немесе одан да артық буынды сын есімдер болса, ондай сын есімдерге сын есімнің соңына емес, жалғау сын есімнің алдында тұрады. Салыстырмалы шырайда мо жалғауы жазылады, күшейтпелі шырайда мос жалғаулары сын есімнің алдында жазылады. Tina is smarter than Nick. In this sentence,
the comparative degree smarter of the adjective smart is used to compare between the two persons. Тина Никке қарағанда ақылдырақ. Бұл сөйлемде оқушылар екі адамдың ақылын бір-бірімен салыстырып тұр. Tina is the smartest girl in the class. In this sentence, the superlative degree smartest of the same adjective is used to compare a person against two or more pupils. The superlative adjective is also used to qualify a person or an object as the best among all its counterparts. For example, Mount Everest is the highest mountain in the world. Оқушылар, бұл сөйлемде Тина сыныптағы оқушылардың ішінде ең ақылдысы екенін күшейтіп айтып тұр. Яғни бұл сөйлемде сын есімнің күшейтпелі шырай қолданылып тұр. Irregular adjectives. Оқушылар, ағылшын тілінде сын есімдер бұрыс және дұрыс сын есімдер деп екіге бөлінеді. Irregular adjectives. Бұрыс сын есімдер. Оқушылар, ағылшын тілінде сын есімдердің екі түрі бар. Бұрыс сын есімдер және дұрыс сын есімдер. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Little, less, the least. Far, farther, the farthest. Much, many, more, the most. Оқушылар, ағылшын тіліндегі бұрыс сын есімдердің формасын жаттап алыңыздар. Олар өзгермейді. Exercise 1, page 69. Complete the table with comparative and superlative adjectives. Оқушылар, бұл тапсырмада сендер сын есімнің салыстырмалы және күшейтпелі шырайларын дұрыс қолданып, сөздерді дұрыс жазыңыздар. Exercise 4. Study the information, then make sentences using comparative and superlative forms. Оқушылар, таблицамен мұқият таныс болыңыздар және тапсырманы орындаңыздар. For example, мысалы, The Atlantic Marlin is the fastest. Conclusion. Answer the questions. How many degrees of adjectives do you know? When do we use the comparative adjective? When do we use the superlative adjective? Learn irregular adjectives. Оқушылар, егер сендер бүгінгі сабақты жақсы түсінген болсаңыздар, осы сұрақтарға жауап айтыңыздар. Homework. Exercise 3, page 51. Workbook. Write sentences using comparative or superlative adjectives. Үй тапсырмасы. Үшінші жаттығуны орындаймыз. Сөйлемдерді салыстырмалы және күшейтпелі шырайларда толықтырып жазыңыздар.